Батыс Қазақстан облысының экологиялық биологиялық орталығында 91 түрлі 250 жануар тіршілік етіп жатыр. Соның бірі кәдімгі ұзын тұмсықты жанат. Бұл жануардың бас сүйегі әртүрлі формалы, мұй қорабы мен бет бөлімі жақсы жетілген болып келеді. Зверь из контактного зоопарка. Бұл аң бізге арзан қатысты. Оны адамдармен байланыс жақсы орнатылған жануарлар бағынан алдық. Бұл жерде аталықты, яғни ұрпақ жалғастыруды өзгерту мақсатында бізге жіберген. Шамамен құны негізінде 200 мың теңге тұрады. Жанаттардың көп түрлері ағашқа жақсы өрмелейді және өзінің өмір сүру кезеңін негізінен ағашта өткізетін көрінеді. Бұл Сема есімді Оңтүстік Азиядан әкелінген ұзын тұмсықты жанат жануар кезгелген өнімнің түрімен қоректенеді. Қазіргі кезде ол жануарлар бағында жаңадан пайда болып отыр. Валериктеген мұна макака 2 жылдан бері жануарлар бағын мекендеп келеді. Ол өзіне көбірек көңіл бөлгенді ұнатады және қызғаншақтығымен аздап бұзақылығы бар сүйкімімен көпшіліктің назарын өзіне аудартатын көрінеді. Ал кеміргіштер тобына жататын мына бір ерекше жануардың да пайда болғанына көп болмапты. Біздер оларға бірінші жазда дайындаймыз тамақтарды, яғни бізде экология биология орталық өзіміз шөптерді және жануарларға қажетті жеміс жидектерді, көкөністерді осы жаз бойы барлығын жаз күз айларында дайындап қыста қор ретінде жануарларға береміз. Жалпы сонымен қатар бізде экология биология орталықта қосымша білім беру орталығы болып табылады. Бұнда оқушылар келіп жануарлармен танысып түрлермен оқушыларды және де келген осы хайуанаттар тамашалағанда тамашалаушылар жануарларға тамақ беріп оларға осы өздерінің қамқорлықтарын көрсетеді. Орталық мамандары осы жердегі қайнаған өмірмен біте араласып жүріп қызмет жасайтын болғандықтан әр тіршілік иесіне не керегін, қайсысының қандай мінезі және қасиеті барын жатқа біледі. Олар жануарлар әлемін тану өздері үшін үлкен сүйіспеншілікпен атқарылатын жұмыс екендігін айтады. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.